завтракқа келдік. Мына жерде нандар тұрады, кіре берсек. Дальше университет, музыка, выпечки, всякие разные вещи, круассаны. Какая прелесть. Эти омлетик какой қандай керек сондай один. Так, дальше. Товар всякие разные. Привет. Это турецкий омлет. Колбаски всякие. Куриные колбасы. Что какая-то? Телячья. Картошки разные. Хлеб тоже. Кольца. Так, может поменять назад. Ой, всякие виды йогурта. Фрукты всякие. Сладости всякие, сиропы. Не записано, да, ладно? Но мы будем забирать. Тоже йогурт, всякие. Чуть сильно, да? Капуста, картошки. Интересно. Идем дальше. Съем рассмотреть. Мангу пастырова. Салат мангу пастырова. Не бокал. Вот, қазір бір қызық көрсетемін. Сильные слабости. Да, сап. Машина сюда завтраки. Так мне кормят. Адамдардың бәрі сағат 10-ға таман ұйқыдан тұрып келіп жатыр. Да, типа молочный коктейль. Здорово. Тамақ жейтін жерлері тоже интересный. Төрт залғына бөліп бастаған. Каждый залдың стилі әртүрлі. Біріншісі жаңағы. Мына жақта екінші зал. Не знаю, қандай стилде жасалған. Қандай биттер тұрады. Вот.
қарап көрсетпей ақ қояйын. Адамдар неудобный положение отыр. Мынау театральный стиль. Стиль театра. Мына жақта әлі болған жоқпыз біз. Ой. Птички, облака. Такой расслабляющийся на стильке. На релаксе. Тут музыкальная комната. Ноталар, я. Красота. Мына жақта онда да отыратын жерлер бар. Далаға шығып кететін. Вот осындай завтрак бізде болды.